Ел ақпараты Түркістандық оқушылар атмосфераның жоғарғы қабатына ультра заманауи наноспутник ұшырды. Мамандар бұл балалардың аспан әлемімен ғарыштық технологиялардың қыр-сырын терең меңгеруіне жол ашатынын айтып отыр. Бұл жоба қалай жүзеге асты, Жандос Жұмабек баяндайды. Былтыр Түркістан қаласындағы оқушылар сарайында ЮНЕСАТ білім беру хабы ашылған. Соның нәтижесінде балалардың ғарыштық технологиялардың қыр-сырын меңгеруіне мүмкіндік беретін еліміздегі жалғыз спутниктік робототехника үйірмесі жұмысын бастады. Олардың мүшелері Түркістаннан 50 шақырым жерде атмосфераның жоғары қабатына ультразаманауи 2 наноспутник ұшырды. Шағын ғарыш аппараттары қазір атмосферада ауа температурасына қатысты мәлімет жинап жатыр дейді мамандар. Бұл кішкентай ғана қорап, Otsov korabda, o yüzden 4 жағынан video kamerası var. Video kameranın içinde çiptir bulat. Şuanda o bərin sürüd. Mesela, jeldin soğuğu, ауанын ластануы, onun içinde balларға эссе жазғанға көп деген материалдар var. Эссесін қорғайды, оны қалай алды, бағдарды. Ол бағдарды арқылы зерттейді. Содан кейін сөйтіп соны қорғайды. Бұл өте үлкен мүмкіндік балларға. Спутниктік робототехника үйірмесінде жер және ғарыштағы радио хабарлар тарататын құрылғылардан аналогтық цифрлық радио сигналдарды беруге және қабылдауға мүмкіндік жасаған хаб арқылы 30-ға жуық оқушы STEM курстарына қатысып, инженерлік дағдыларды игеріп жатыр. Біз осы жақта аспан әлемінде не болып жатқанын бәрін көріп отырамыз. Мысалға, наноспутник жоғарыға стратосферадан тратосфераға дейін ұшады. Мысалға, тратосферада аспан әлемінде қысым, ылғалдылық, температура, сол сияқты заттарды біз осы жақтағы ноутбук арқылы көріп отырамыз. Бұл үйірмеге 12 жастан асқан ғылымға, технологияға, техника мен математикаға қызығатын кез келген оқушы қатыса алады. Ғарыштық технологияға ден қойған оқушылар бір жылда айтарлықтай нәтижеге қол жеткізген. Оған биыл Мәскеудегі халықаралық байқауда Камиля Баянбектің 600-ден астам жас ғалым қатысқан сайыста жүлдегер атануы дәлел. Сондықтан мұнда балаларды жалықтырып алмау үшін сан алуан жаңа тәсілдер қолданылады. Осы оқушылардың қызығушылығын әрі қарай дамыту үшін STEAM білім беру жүйесі деген бар. Сол STEAM білім беру жүйесіне бізге бағытталған бүгінгі біздің үйірмеміз. Бұлар кезең-кезеңмен жұмыс жасайды. Яғни біз ең алғашқы кезде осы робототехника негіздерін түсіндіреміз, бұлардың теориясын, одан кейін оны құрастыру, одан кейін оны үлгілеу, бағдарламалау. Ondan кейін барып біз 3D жобалауға үйрететін боламыз. Осының барлығын игергеннен кейін барып қана біз жаңағы белгілі бір бағыттағы ғылыми жобаларға тартуға дайындайтын боламыз. Қорыта айтсақ, бұл үйірмеде жастайынан заманауи ғылымның дағдыларын бойына сіңірген елімізді келешекте өрге сүйрейтін болашақ ғалымдар тәрбиеленіп жатыр. Жалпы оқушылар сарайында ЮНЕСКО клубының ережесіне сай балаларға 6 бағытта 60-қа жуық үйірме қосымша білім береді. Оған 1500-ге жуық бала қатысады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістаннан.